Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін біз сіздермен өте дәмді болып шығатын баялыдан тіске басар дайындайтын боламыз. Маралмен бірге болыңыздар. Ең алдымен баялымызды орташа қалыңдықта осылай дөңгелетіп турап аламыз. Сонан соң мен корей ұнын пайдаландым. Сіздер кез келген ұнды пайдалансаңызда болады. Алдымен осы ұнымызға ұнатамыз және кішкене сілкілейміз. Артық ұнның бәрін түсіру жүрі керек. Сонан соң бір жұмыртқамызды жарып, оған аздап тұздан, өзіміз қалаған дәмдеуіштен салып араластырып, соған аунатамыз. Соңынан сухариге аунатамыз. Мен осындай панка сухарин пайдаландым. Егер сіздерде панка сухари болмаса, жай сухари пайдалансаңыз да болады. Панка сухарин пайдалансаңыздар, өте ерекше дәмі әдем болып шығады. Бәрін дәл осы видеодағыдай қайталап жасаймыз. Алдымен мен сияқты барлық тіске басарларымызды дайындап аламыз. Содан кейін барып қуыратын боламыз. Барлығын дайындап алған соң, қызып тұрған майымызға шамамен әр бетін 2-3 минуттан қызарғанша орташа отта қуырамыз. Міндетті түрде келесі бетіне аударуды ұмытпаңыздар. Осылай қуырып алған соң, құрғақ майлыққа сүзіп аламыз. Сол кезде біздің артық майларымыздың бәрі майлығымызға сіңетін болады. Келесі кезекте екі қызанағымыздың төп жағын алып тастаймыз, және де дөңгелетіп тураймыз. Келесі кезекте соус дайындаймыз. Ол үшін майонезімізге үкіштен өткізілген чесногымызды салып араластырамыз. Баялымыздың бәрін қуырып алдық. Ендеше баялымызға аздап соустан жағамыз. Қызанағымызды қоямыз, және тағы да соустан жағып, бетінен баялымызды қоямыз. Барлығын дәл осылай жасап шығамыз. Егер сіздердің қалауларыңыз бойынша арасына кез келген нәрсені қойсаңыздар болады. Мысалы, салат жапырағын қойсаңыздар өте ерекше дәм береді, және де түсі де әдем болып шығады. Немесе, укроптан қоссаңыздар болады. Біздің өте дәмді, ерекше болып шығатын баялыдан тіске басарымыз дайым болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер.